Ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құру әлемнің демократиялық процестеріне сай келеді. Сарапшылардың пікірінше, бұл кеңес азаматтық қоғам мен билік арасындағы диалогты арттыру үшін қажет. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің құрылуы елімізде азаматтық қоғамды дамыту жолында жасалған нақты қадам деп білем. Мемлекет басшысы кеңеске қоғам белсенділері мен азаматтық қоғам институттарының өкілдері кіретінін айтты. Яғни бұл адамдар елдегі түйткілді мәселелерді жеткізетін болады.